үкіметтің кеңейтілген отырысында қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев әлеуметтік әл ауқаттың тұрғын үй мәселесімен тікелей байланысты екенін және болашақта тұрғын үй құрылысы үкімет жұмысындағы басымдықты бағыт болу тиіс екенін атап айтты осыған сәйкес мемлекет басшысы тұрғын үй бойынша құрылыс саласын қолдау үшін үкіметтің нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасын іске асыруға қосымша 390 жүз тоқсан миллиард теңге қаражат бөлу туралы ұсынысын мақұлдады бұл тұрғыдан түркістан облысында да ауқымды жұмыстар атқарылатын болады тұрғын құрылысы әлеуметтік мәселелерді шеше отырып экономикалық өсімнің локомотиві бола алады мемлекет басшысы басымдық беріп отырған бұл салада түркістан облысының да үлесі басым айталық аймаққа 2020 жылы нұрлы жер бағдарламасы аясында мемлекеттік бюджет есебінен 158 елу құрлысына 36 құрылысына теңге бөлінген осыған сәйкес биыл жыл қорытындысы бойынша 70 нысан пайдалануға тапсырлатын болады нәтижесінде 2400 отбасы баспанамен қамтамасыз етіліп 3600-ден астам жеке жер учаскелеріне инфрақұрылым жүйелері жүргізіледі деп күтілуде оған қоса 2020 мемлекеттік бюджет есебінен сатып алу құқығынсыз жалға берілетін 40 көп қабатты тұрғын үй құрылысы жүргізілсе оның ішінде жыл қортынсымен мен 18 тұрғын үйді пайдалануға тапсыру жоспарланған ал бағдарламаның үшінші бағыты бойынша ағымдағы жылы тұрғын үйлер құрылысы үшін барлығы 30 инженерлік инфрақұрылым нысандарының құрылысына 3-5 бес миллиард теңге бағытталған соның есебінен жыл қорытындысы бойынша 28 нысанды пайдалануға тапсыру жоспарланса 2 нысан 2021 жылға өтпелі болып табылады 2019-2020 жылдары 0-де 35 пайыз бен құнды қағаздарда сату есебінен 7 қабатты 24 тұрғын үйдің құрлысы жүргізілуде. Нысандар 2020 жылы пайдылануға тапсырлады. Сонымен бірге құнды қағаздарда сату есебінен Түркістан қаласы әкімшілік сікерлік орталығында жаңадан 7-9 және 12 қабатты 64 тұрғын үйлердің құрлысын жүргізуге 4-25 бен 14-2 миллиард бөлінген ал ең бастысы облыста мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасының сапалы орындалуы жіті бақылауда тұр